Үлкен кішілігіне қарамастан кез келген кәсіпорын өнімі сапалы болса бүкіл елге танылады. Мұндай кәсіпорындар біздің өңірімізде де бар. Олардың бір қатары арнайы көрме ұйымдастырып, өзімізден шыққан өнімдерді көпшілік назарына ұсынды. Көрмеге азық-түліктен бастап, киім-кеше құрылыс заттары қойылған. Барлығы Қызылордада жасалған. Жидет тігетін дала текстігін фабрикасы, Сафлор майын өндіруші AB Invest Group жауапкершілік шектеулі серіктестігі Арал Тұз кәсіпорны. Қазақстандық брендке айналған отандық өнімдердің түр-түрі осында. Ал қала тұрғыны Мартана Дәулетбаева іздеп жүріп, мынадай шұлықтың бірнешеуін сатып алды. Себебі табиғи таза, ыңғайлы, сапалы дейді. Өте табиғи таза, ешқандай іш шығармай, іш шықпайтын, өзің бір рет пайдаланып көргесін. Бағасы да өте қонымды. Базарда мысалы синтетика қосылған 250-350 азық, 150 ақ теңге. Өте тиімді бағасы. Цемент, сәндік сылақ пен кафелдің желімі де жергілікті тауар өндірушілердікі. 2014 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Вега Пром жауапкершілік шектеулі серіктестігі бұл көрмеге 7 түрлі өнімін әкеліпті. Желім, тамшы, штукатуркілер шығарылады, әр түрлінен 7 түрі бар. Біздің өндіріс жылына 1,5-2 тоннаға дейін өндіріледі. Біздің заводта 16 адам жұмыс істейді. Қызылорда қаласындағы строительный материал сататын дүкендерде барлық жерде біздің осы тауарлар қойылған. Ал Дина Махатова Қызылордада мата шығаратын цех ашуды жоспарлап отыр. Біз ең бірінші, мен өзіме жеке тоқталсақ, біз жүннен бастасақ па деп отырмыз ең бірінші. Осы Қызылорда облысында бізде негізі мал шаруашылығы жақсыламаған, әсіресе оның ішінде түйе шаруашылығы да көп, ешкі де көп бізде. Біздің жүндер өңделмей сыртта қалып жатыр, былайша айтқанда. Сол жүндерді өңдеп, содан бастапқыда мата сол жүннен бастап көрсек па деген бағыт бар. Бір қуантарлығы бүгінде отандық тауар өндірушілердің бәсекелестігі артып келеді. Ал бәсекелестік жүрген жерде сапа бар. Ерболат Тұрсынғожа, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.